Қазақ мәдениеті тағы да шетел жұртшылығын таңдамаша етті. Өзбекстанда алғаш рет Абай операсын орындаған Астана опера театры артистерінің өнеріне өзбек жұртшылығы ерекше тәнті болды. Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидидің Абай операсы ташкенттік көрерменге аса жақын болып шықты. Асқақ өнерді бағалайтын өзбекстандықтар қазақ ұлттық классика жауһарын зор қуанышпен қабыл алды. Абайдың 175 жылдық мерейтойы қарсаңында бұл операның шетте орындалуы қазақ мәдениетінің асқақтығын көрсетеді. Оркестр музыканттары мен хор артистерінің өнеріне риза болған қауым операның өте жоғары деңгейде қойылғанын атап өтті. Артистердің вокалдық әрі актерлық шеберлігі де ешкімді бейжай қалдырмады. Абайдың ғана емес, қазақ халқы рухының асқақтығын көрсеткен қойылым соңында көрермен қазақ артистеріне ерекше ықылас танытты. Доброе отношение к традициям прошлого. Әртістердің бұрынғы заманның салт-дәстүріне ұқыпты әрі мейірімен қарауы ерекше әсерге бөледі. Спектакльде ұлттық дәстүрге деген құрмет көрініп тұр. Дауыста, хор мен оркестрдің дыбысталуы да тамаша. Декорациялар мен костюмдерде керемет әсерге бөледі. Эскиздерді итальяндық суретшілердің жасауына қарамастан, қазақ халқына тән ұлттық өзгешелік сақталғаны маған қатты ұнады.